Assalamu alaikum efirde Xabar 24 arnasının kezekti jañgalıqtarı studiyada jumıs isteytin Azamat Abilqayır. Ulttık bank bazalık mölçerlemeni jıldık 16,75% dengeyinde kaldırdı. Buğan inflyasiyalık boljamdardın orındalığı sebep bolğan. Ötken jıldın qortındısı boyunşa jıldık mən 20,3% quradı. Əsiresi azıq-түлік пен азық-түлікке жатпайтын тауарлар бағасы ең жоғары өсімді көрсетті. Тұрғын үйді жалдау құны төмендеді, бірақ ақылы қызметтер инфляциясы өзгеріссіз қалды. Ұлттық банк төрағасы әлемдегі рецессия тәуекелдері экспорт логистикасында көп салада оң болжам жасауда қиындатқанын айтады. Десе де еліміздің бас банкі базалық мөлшерлемені көтеру циклін аяқтауға жақындаған мәлімдеді. Ал келесі шешім 24 ақпанда жарияланады. Ұлттық банк инфляциялық таргеттеу саясатын ұстануда жалғастырады. Биыл инфляциялық қысымның төмендеуін күтеміз. Бұған 2022 жылы базалық мөлшерлемені көтерудің оң әсері ықпал ететін болады. Біздің 2023 жылғы негізгі міндетіміз инфляцияны тұрақты түрде төмендету, орта мерзімді перспективада нысаналы бағдар деңгейіне қайтару. Биыл Қазақстан бойынша 1 миллион адам жұмыспен қамтылады. Бұл мемлекет басшысының 10 мың адамға шаққанда 100 жаңа жұмыс орнын құру тапсырмасы және басқа да ұлттық жобалар аясында жүзеге асырылады. Сонымен қатар жастар практикасы мен әлеуметтік жұмыс орындарын құруға 131 миллиард теңге бөлінеді. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова брифинг кезінде мәлімдеді. Бұл жолы орта жастан асқан жұмыссыз әйелдерді назардан тыс қалмайды. Министрлік талдау жүргізіп, елде мыңға жуық әйелдің 50-ден асқанын анықтады. Оның 325 мыңы ешқашан жұмыс істемеген, сәйкесінше еңбек өтілі жоқ. Енді оларды жұмыспен қамту үшін министрлік күміс жас жобасын жүзеге асырады. Көпшілігі баламның қарауымен отырған азаматшылар, сондықтан да біз осы проектіні сол азаматтарға, азаматшыларға қатысты жасайтын болдық 50 жастан бастап деп. Зейнетақы жасына басына байлаған бұл байланысы болады. Ертең зейнеткерлігіне шыққан кезде де қажет болады деп. Сондан да осы мемлекет тарапынан жасалынатын, ашылатын жұмыс орындарына негізінен жұмыс істемейтін азаматшыларды тартуды қарастыратын боламыз. Көкшетауда пара алған облыстық құрылыс басқармасы басшысының орынбасары 8 жылға сотталды. Арнайы тергеу барысында оның 50 миллион теңге жымқырғаны белгілі болды. Бұл қомақты қаржы Шучинск қаласындағы 100 пәтерлік тұрғын үй құрылысына бөлінген. Енді ол өмір бойына мемлекеттік қызметте жұмыс істей алмайды. Ал экс-шенеуніктің екі сыбайласы 7,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Оларға мемлекеттік қызметте 5 жыл мерзімге қызмет атқару құқығынан айыру түріндегі жаза қолданылды. Тергеу барысында сотталғандардың Шучинск қаласында 100 пәтерлік тұрғын үй салуға бөлінген 50,5 миллион теңге көлемінде құрылыс монтаждау жұмыстары нақты орындалмаған үшін бюджет қаражатын ұрлағаны дәлелденді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Семейлік шенеуніктер құны 150 мың теңгелік жайлы орындықты 38 миллион теңгеге сатып алмақ болған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Абай облыстық департаменті осындай миға сыймайтын жайтты әшкерледі. Ведомство өкілдерінің хабарлауынша, қалалық мәдениет сарайының басшылығы мемлекеттік сатып алуды жоспарлау барысында өрескел кемшіліктерге қасақана жол берген. Мәселен, нарықтағы құны біршама төмен болса да, ғимараттар мен құрылыстарды қайта жаңғыртуды жобалау қызметін 1 миллиард теңгеден асыра бағалаған. Департаменттің ықпалымен былтыр 460 миллион теңге үнемделді. Бұндай жұмыстар 10 миллион теңгеден аспайды негізі, қалалық емес. Бүкіл мемлекет бойынша біз мониторинг жасағанбыз. Бұл жерде осы баға шегінен тыс көтермеленген анықтадық. Сондықтан біз өз ұсынысымызды осы мекеменің басшылығына жолдадық. Олар қайта қарап, осы мемлекеттік сатып алуды өз күшін жойды. Шымкентте соңғы 2 күнде көшеде жүріп жарақат алғандардың саны 200 адамға жетті. Әсіресе көктайғақта жығылғандардың қарасы көп. Өйткені бүкіл қыс мезгілінде жауатын қар қаланы бір тәулік ішінде басып қалған. Сынап бағаны 30 градусқа дейін төмендеп, аяз да күшейді. Мән-жайды аймақтағы әріптесім сабақтайды. Шымкентте бір тәулікте жауған ақ ұлпаның қалыңдығы 30 сантиметрден асты. Коммуналдық сала әлі де шаһарды аққар көк мұздан аршып үлгер алмай жатыр. Салдарынан соңғы 2 күннің ішінде көктайғақта жығылғандар көбейіп, аурухананың жарақат бөлімінен бірақ шықты.
Шымкентке Қазығұрт ауданынан қонаққа келген Байбосын Ыбыраев мұз үстінде жығылып төсекке таңылды. 68 жастағы қария нөмірі 1-ші қалалық клиникалық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің тексеруінен кейін тобығын сындырып алғаны белгілі болды. Ақ халаттылар оң аяғына гипс таңып берді. Сынғанда естің алдында жүгіріп шықтым, сол қар аралас алдында жаңбыр жауды ғой, мұз болып қалғанда. Сүйерді жүгіріп түсіп бара тұрып, тепсектен құлап, сүйерді отырып қалдым, болды басын. Аяқты енді күтесің дейді. Қар құрсауында қалған шаһар көшелерін тазартып, мұзғатқан жолды аршуға жұмыс күші жетіспей жатыр. Сондықтан кептелген көлік қарасы көп. Ал жаяу жүргіншілер коммуналдық саланың қысқа дайын болмағанын айтады. Адамдар құлап жатыр, машиналар тығылып жатыр. Дайындалмаған ба, тазаланбаған ешқандай. Өтірік-өтірік әшін центральный көшенің бар, істеп қойады, қалған көшенің бар, тазаланбайды да. Әсіресе подъемдардың бар, тазаланбайды. Көңілім толмайды 100%. Бірақ енді қолдарынан келгенше тазалап отыр олар да. Мен өз басым көрмедім ондай адамдарды, құлап жатқан, не жатқан. Бірақ мынандай көше көрініп тұр ғой, мұз екенін бәрі. Соңғы 2 тәулікте көктайғаққа жығылып дәрігерлердің көмегіне жүгінген адам көп. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше аурухананың жарақат бөліміне 179 адам қаралған. 10 адамға шұғыл операция жасалып палатаға жатқызылған. Олар сан сүйегінің сынуы мен бас миының шайқалуы және кеуде қуысының зақымдануына шағымданған. Ауа райының өзгеруіне байланысты науқастар саны ұлғая түсуде, жарақат таю, құлау тайғанақтың салдарынан болып жатқан жағдайларда. Сондықтан Шымкент қаласының тұрғындары мен қонақтарына өз-өзін сақтану шарттарын ұстанғаны дұрыс деп ойлаймыз. Қала билігі қар құрсауында қалған шаһарды тазалауда шұғыл әрекет ете алмаған коммуналдық салаға ескерту жасады. Десе де қала сыртына тонналаған ақ ұлпа шығарылды. Ал еріктілер жұмыс күші жетіспей жатқан дамылсыз топқа ыстық тамақ таратып қолдау көрсетіп жүр. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкент. Иә, қаңтар қарлы болып тұр. Еліміздің бірнеше өңірінде басталған ақ түтек боран әлі сейілер емес. Жол қатынасы қиындап, төтенше жағдай қызметі қар құрсауында қалғандарды құтқарып әлек. Ол аздай аязды күндері өрт көбейіп, құтқарушылар күшейтілген жұмыс режиміне көшкен. Бірақ еңбек пен ерлік ескерусіз қалмайды. Қиын жағдайда көмекке жеткен құтқарушыларға қалың жұрт әлеуметтік желіде өз алғысын жеткізіп жатыр. Соның бірнешеуін назарыңызға ұсынамыз. Апта басында Қарағандыдағы көпқабатты үйлердің бірінде қалың өрт шығып, екі кеште жұрт азан-қазан болды. Өкінішке қарай қызыл жалын үш адамның өмірін жалмады. Құтқарушылар оқиға орнына жедел жетіп, 16 қабатты үйде тұратын 130 тұрғынды эвакуациялаған. Өз бетінше жүре алмайтын қарияларды қою түтіннің арасынан арқалап алып шықты. Болысып жатырсыңдар. Өз көмектесіп жүргендеріне. Ой. Сөйлей алмаймын деді. Қаңтар бойы еліміздің барлық аймағында қолай сауарай сақталып тұр. Қалыңғар жол қатынасын қиындатып, елді әбігерге салды. Ақ түтек боранда адасып, далада қалған жолаушыларды құтқару үшін төтенше жағдай қызметі күшейтілген жұмыс режиміне көшкен. Соның арқасында айналдырған 10 шақты күн ішінде 2,5 мың адамды аман алып қалыпты. Оның 300-і балалар. Қиын жағдайда көмекке жеткен құтқарушыларға жұрт жаппай алғыс жолдап жатыр. Менің ұлым Ақылбекұлы Жарас бүгін қыстаудан Шұбұлақтың тауының басына жылқыға кеткен. Жылқыны іздеп жүріп, аты болдырып, сол жерде далада қалып қалды. Содан сразу мен жан жақтан звондап етіп, мына бәрі қаптап жұмылып, баламызды аман есен барып тауып алдық. Кеше біздің машинамыз жолда сынып, қалада қалды. Соған міне Ерімінтаудың МЧС-і келіп, бізге жаңағы қолшы. Ескірбаш ауылына жолға шығып, жолда қалып едік, ауылда 10 шақырым жерде. Осы Жезар қаласы МЧС-інің жігіттері келіп, осы КамАЗ-мен машинада қалған азық-түлік продуктымызды әкеліп берді. Жезар қаласының МЧС-іне алғысым шексіз. Өткен жылы төтенше жағдай қызметіне 80 мың шақырту түсіп, 12 мың адам құтқарылған. 4,5 мың адамға алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Соның арқасында қайғылы жағдай 26% азайған. Ардақ Асылханұлы, Зарина Зулпухар, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысында көктемгі су тасқынына дайындық басталып кетті. Төтенше жағдайлар департаменті мен әкімдік мамандары қауіпті жерлерді бақылау алған. Қар көбесі сөгілгенде 2000 адам мен 700 техниканы жұмылдыру жоспарда бар. Осы ретте қиын жағдай туған кезде 100-ден астам уақытша тұрақ ұйымдастырылмақ. Жалпы Ертіс бассейндік инспекциясы техникалық қызметтерге қазірден бастап бүгіндерде су қабылдайтын қосымша резервті дайындауға кеңес береді. Өңірдегі 71 елді мекенде су тасу қаупі барын айта кетейік. Бүгінгі күні құтқарушылар соның 15 ауылдағы қауіпті жойды.
2023 жылы тасқын су қаупі бар кезеңіне даярлық жұмыстары, тасқын суға қарсы іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Атап айтқанда су өткізгіш құбырларын, каналдарын және арықтарын тазарту жұмыстары. Қытымыр қыз Ташкентті де қыспаққа салды. Бұл жола қалыңғардың соң үскірік аязға ұласты, оңтүстік көршімізде ауарайы бұған дейін бұлай құбылмаған. Мұның салдары шаруалардың ерте пісетін кей дақылдарына кері әсер етуі мүмкін. Ахуалды Ташкенттегі меншікті тілшіміз Рауан Мыңбаев зерделіп көрді. Көрейік. Өзбекстанда бұрын соңды бұндай қыс болмаған. Қазіргі күн райы арқа жақтықыне ұқсайды. Тек бораны мен дауылы жоқ демесеңіз, аязының өзі үсіріп тоңдырып барады. Ташкентке іргелес жатқан Қазақстанның елді мекендерінде де осыған ұқсас ахуал. Шымкент пен Өзбекстан астанасының арасы 100 шақырым болғанымен, оны қиындықсыз еңсеру мүмкін емес. Жол бойындағы такси қызметінің бағасы шарықтаған. Ташкентте энергетикалық орталықтар үйлерге жылуды көбірек беруге мәжбүр. Егінге де қауіп бар. Ерте пісетін дақылдарға ерекше күтім жасалмаса, талмау сұрап қалуы мүмкін. Сондықтан жылыжай иелері жаппай қам жасап жатыр. Ауыл шаруашылығы министрлігі жағдайға араласып, арнайы нұсқаулық таратты. Нөлден төмен түсіп кетсе, бұл құлтынайда гүлдеген гүлін суғыруы мүмкін. Көшеттің өзін суғырмайды, суғалмайды. Гүлін ғана алуы мүмкін нөлден түсіп кетсе. Нөлден түсіп кетуге қазірше жоқ. Міне бүгін түнде 31 градустан өттік. Мына көмір Қазақстанның Шұбаргүл көмірін жағып жатырық. Ташкентте алғашқы жылыжай өнімін алып жатқандар да бар. Түн мезгілінде аяз күшейеді, бір сәт жылу беру азайса, еңбек еш кетті дей беріңіз. Елдің аграрлық мекемелері егінді ғана емес, мал басын аман сақтау жолдарын үйретуде. Қысқаса, қыстың ең суық күндерін өткеру маңызды міндет болып тұр. Көшедегі көк тайғақтың алдын алуды ел президенті ерекше бақылауға алды. Дегенмен коммуналдық мекемелер жүктеменің ауыр екенін алға тартып отыр. Бұған дейін мұнша көлемде қаладан қар шығарылмаған. Ташкент шаһарының халық назараты мобиль ауызыған кеп түшті. Қалада жауған қардың қалыңдығы кей жерлерде 31 сантиметрге дейін жетеді. Шаһар ішінде 1 миллион 900 мың тонна ақ ұлпа жатыр. Оны толыққанды тазарту бірнеше күндік шаруа. 300 техника және 9 мың адам осы іске жұмылдырылған. Қардың мол түсуі, тұщы суы тапшы Орталық Азияға оң әсер етуі де ғажап емес. Мұны мамандар жақсылыққа жорып отыр. Көктемге қарай ақ ұлпа еріп, өзен көлдеріміз толуы мүмкін дейді олар. Рауан Мыңбаев, хабар 24, Ташкенттен. Жақын ақпарат нәрмен қарай жалғастырайық. Жаппай ереуілдерге байланысты Перудегі оңтүстік шығысындағы Куска қаласындағы әуежай жұмысын тоқтатты. Наразы топ осымен екінші күн әуе айлағын басып алмақ болып жатыр. Олардың жолын полицейлер бөгеуде, бірақ қақтығыстар салдарынан бір адам қаза тауып, тағы 60-тан астамы жараланды. Туристер арасында танымал орын Мачу Пикчуге жолаушылар әдетте осы әуежай арқылы аттанатын. Перуде өткен айдан бері жаппай ереуілдер басылмай тұр. Оған президенттің биліктен кетуі себеп. Наразы топ жаңа басшыны қызметінен босатып, сайлау өткізуді талап етіп отыр. Шеру соңы тәртіпсіздіктерге ұласып, 50-ге жуық адам қайтыс болды. Жапонияда эпидахуал ушығып бара. Кейінгі тәулікте коронавирустан 523 адам қайтыс болды. Бұл пандемия басталғалы ең үлкен көрсеткіш. Алдағы күні статистикада көңіл көншітпейді. Жалпы елде вирустан 60 мың адам көз жұмды, 10 мыңы кейінгі бір ай ішінде тіркелген. Марқұмдардың дені қарттар. Індеттің өршуіне байланысты Жапония билігі Қытайдан келгендер үшін шектеу шараларын күшейтті. Өйткені Қытайда да қазір коронавирус қайта белең алып барады. Оңтүстік Корея билігі 23 шенеунікке қатысты қылмыстық іс қозғады. Итевон оқиғасы кезінде оқыстан опат болған 159 адамның өлімі үшін жауапты деп танылған 6 адам қамауға алынды. Тағы 17 қызметкерге іс қозғалды. Күдіктілер қатарында Сеулдегі Йонсан ауданының мері мен құқық қорғау органының қызметкерлері бар. 74 күнге созылған тергеу кезінде олар кісі өлімі немқұрайлық таныту фактісі бойынша айыпталды. Еске салайық, былтыр 28 қазанда Хэллоуин тойлауға келген 100 мыңға жуық адамның қауіпсіздігін алаңда небәрі 137 полиция қызметкері қадағалаған. Пәкістанда ұн тапшы, соның кесірінен тұрғындар дүрлігіп жатыр. Африкадағы жағдайда мәз емес. Миллиондаған бала аш құрсақ жүр. Бұған алаңдаған Біріккен Ұлттар ұйымы дабыл қағып отыр. Thank you.
азық-түлік дағдарысы қазір Африкада да өзекті мәселе болып тұр. Осыған байланысты Еуроодақ елдері қарақұрлықтың бірқатар мемлекетіне 25,5 миллион евро көлемінде көмек көрсету туралы шешім қабылдады. Бұл қаржы халықтың әл-ауқатын көтеру, азық-түлік дағдарысымен күресу сынды маңызды міндеттерге жұмсалмақ. Жоспар бойынша аталған соманың жартысына жуығы аштық алдында тұрған Суданға беріледі. Ал Алжир, Камерун мен Чад елдері 2 миллион евродан алады. Бүгінде әлем бойынша 30 миллион бала аштық азабын тартып келеді. Біріккен ұлттар ұйымы жуырда осындай зұлмат статистикамен бөлісті. Қазіргі уақытта 8 миллион баланың жағдайы өте мүшкіл. Осыған байланысты ұйым өкілдері әлемдік қауымдастықтан жәрдем сұрап, қаржыландыруды арттыруға шақырып отыр. Себебі шұғыл түрде қол ұшын созбаса, Африка елдері Ауғанстан мен Гаитиде ашаршылық одан бетер өрши түседі деген қауіп бар. Украина кемежайларынан тағы 160 мың тонна астық шығарылды. Ол Азия, Еуропа мен Африка елдеріне жеткізіледі. Қазір ондаған кеме тексеруден өту үшін Босфор бұғазында тұр. Шілденің аяғында бекітілген астық келісім аясында Украинадан 17 миллион тонна өнім экспортталды. Қазір әлемдік қауымдастық үшін азық-түлік қауіпсіздігі мәселесі өте маңызды. Осы ретте Ресей мен Украина омбудсмендері жуырда Анкарада кезекті рет кездесу өткізді. Жабық форматта өткен басқосуда тараптар гуманитарлық мәселелерді талқылады. Армениядан әкелінген автокөліктерді қашықтан есептен шығаруға рұқсат берілуі мүмкін. Қазір бұл мәселені Қазақстанның ішкі істер және сыртқы істер министрлігі армениялық әріптестерімен пысықтап жатыр. Сондай-ақ алдағы заңдастыру шеңберінде сары нөмірмен мемлекеттік тіркеуде тұрған автокөлік иелеріне ақ нөмір алуға мүмкіндік беріледі. Аталған көлік иелері тіркеу елінен автокөліктерін шешу сұрақтары бойынша ішкі істер министрлігіне сұрақ қойды. Ішкі істер министрлігі сыртқы істер министрлігімен бірлесіп және Армения республикасындағы әріптестерімен қоса отырып осы сұрақты қашықтықтан шешу және есептен шығару мәселелерін пысықтап жатқанын хабарлаймыз. Қазақстандық медиа саланы дамытудың 5 жылдық тұжырымдамасы жасалады. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі кеңейтілген алқа отырысында айтты. Масс-медиа туралы заңның жұртшылық талқылауына шығарылуы жаңа кезеңге басқан алғашқы қадам болып отыр. Бұдан бөлек онлайн платформалар мен интернет жарнаманың қызметін реттейтін жаңа заң жобасы әзірленіп жатыр. Қазір жоба ашық нормативті құқықтық актілер порталында қоғамдық талқылауға шығарылды. Онда журналистердің мәртебесін көтеру мәселесі де қарастырылған. Мемлекеттік ақпараттық саясатты қаржыландыру механизмдері мен хабар таратуру трендтері өзгереді. Қазіргі уақытта аса маңызды мәселелердің бірі ол отандық медиа кеңістігіміздегі қауіпсіздік. Елімізге зиян келтіретін жалған ақпараттан халқымызды қорғау бағытында жүйелі жұмыс атқарылуы қажет. Бұл ретте ақпараттық қауіпсіздік доктринасының сапалы пысықталуы еліміздің қауіпсіздік үшін өте маңызды. Отандық контенттің сапасын жылдан жылға арттыруымыз керек. Президент тапсырмасына орай Қазақстан халқы ассамблеясының 22-26 жылдарға арналған даму тұжырымдамасы әзірленді. Еліміздің саяси өміріндегі маңызды іс-шаралардың бірі 50 елден 100-ден астам делегация қатысқан әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өтті. Конгресс кезінде Рим папасы Францисктің елімізге мемлекеттік сапарда маңызды оқиға болды. Қазіргі уақытта әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің 23-33 жылдарға арналған даму тұжырымдамасы әзірленуде. Атырауда тұрғындарға әр сала бойынша кеңес беруге арналған аманат сервис орталығы ашылды. Өңірге арнайы барған парламент мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов орталықты ресми түрде ашты. Тұрғындар онда барып, бір терезе қағидаты негізінде өзін мазалаған сауалға қатысты нақты жауап ала алады. Мамандар азаматтардың өтініштерін қабылдап, оңтайлы шешуге жәрдемдеседі. Сонымен қатар сәулет, еңбек, тұрғын үй қатынастары саласы және халықты толғандыратын өзге де мәселелер бойынша заңнамалар түсіндіріледі. Бұл бастама тек Атырауда ғана бар. Бұл орталықта 11 қызмет түрі бар, 6 қызмет мемлекеттік органдармен жұмыс жасайды, 5 қызмет ол партияға қатысты қызметтер. Мемлекеттік органдармен арнайы жасақталған меморандум бойынша жұмыспен қамту, денсаулық саласы, еңбек қатынастар заңдарына реттеу, еңбек дауларын шешуге және жұмысқа орналастыру бағытында бұл жерде қызмет жасайды. Алматыда белгілі қытайтанушы ғалым Клара Хафизованың
18-ші, 19-ші ғасырлардағы дала билеушілері және олардың дипломатиясы кітабы таныстырылды. Монография автордың Қазақстан-Қытай қарым-қатынасының тарихына арналған жарты ғасырлық еңбегінің жемісі. Іргелі зерттеу еңбегінде қазақ билеушілерінің мемлекеттілікті, аумақтық тұтастықты және ұлттық бірлікті сақтау жолындағы дипломатиялық қызметі тарихи деректер арқылы жан-жақты сараланған. Мәселен, қазақ хандарының көрші елдердің билеушілерімен хат алмасуы ішкі-сыртқы жағдайдан хабардар болып, барыс-келісті арттыруға ықпал етті, дейді автор. Кітапта Абылай Сұлтанның барымтаға қатысты орыс үкіметімен үнемі хат алысып тұрғаны жайлы дерек келтіріледі. Монографияны жазу барысында ғалым Қытайдың әскери кеңесінің қорында сақталған мәнжу тіліндегі деректерге басымдық береді. Қытайда военный совет деген бол, тайный совет, құпия. Даже қытайлар білмесін деп мәнжу тілінде жазатын. Ең құнды архив сол военный советтің фонд. Екінші фонд жоңғарлардың фонды, қалмақтардың. Сонда қазақ пенен қатынасы туралы барлығы өте көп құжаттар. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 қосулы болсын.